Қазір Түйме апайымыз келіп отыр. Бұл апайымыз қатты міне алапес болған. Қазір таңда 3 ақ затты ішіп отырып, қолдары жақсара бастаған. Инсульт болған бұл кісі әрең бір адам алып келген еді. Қазір өзі келіп отыр. Осыны тағы алып ішемін, жақсы болып жатырмын деп. Апайым айтыңызшы, сізге қалай өнімдер ұнады ма? Қандай результат алды? Рахмет қыздарым. Ұнады. Жақсы. Инсульттан жақсы боласыз ба енді? Жақсымын, Құдайға шүкір жақсымын. Әсерімді сезіп біліп жатырмын. Көзім анық жетті, рахмет сендерге. Осы дәрі алып ішкеніме ырзамын. Көрдіңіз бе? Инсультта жатқан, алапес болған. Мына алапесін маған не қылмайды дейді бұл апайым. Мен инсульттан тұра алмай, жүре алмай келген апайымыз еді. Аллаға шүкір. Бірақ ұзақ ішті. Үш ақ заттан ішіп отырып, соны өзінде ықыласыған жоғымды, енді көзім жетті, көзімнен жетіп ықыласып жатырмын. Енді әсерін көріп, енді шешім қабылдап, енді жетеуін алып кетті ішуге. Енді қараңыздар, мына тура келген кезде осындай шекесіндегідей алапесі бар еді қолында апайдың. Қазір міне әлде қайда жақсарып, уже реңі кіріп жатыр. Бойыңызда да бар ма еді, денеңізде де? Күн түсетін жердің бар еді. Бәрінде бар еді. Солардың бәрі кішірейіп жатыр, Өзіңіз айтыңызшы, кішірейіп жатыр ма? Кішірейіп жатыр, сөйлегенім, көргенім, сезінгенім. Барлық жағдайыңыз қазір жақсарып келе жатыр, Енді бірден бұл апайым жетеуін алып, ішемін, толық осымен емделемін деп шешім қабылдап алып кетіп жатыр, Осылай ғой мені сіздің әңгімеңіз? Дұрыс айтасың. Рахмет. Аллаға шүкір. Ішеңдер өкінбесін, алсаңдар өкінбесін. Әсері жақсы. Тамаша өнім,